21-ші ғасырда тек қаржылы еңбек қана қазақстандықтардың әл-ауқатын арттырып, жаңа сапалы өмір жетістігіне жеткізеді. Елдегі индустрияландыру шарасы қарқынды дамып, өз ісінің шеберлері еңбек ететін өндіріс пен кәсіпорындар саны көбеюде. Біз әртүрлі заттарды шығарамыз. Әр құбырдың өзіндік тексеріс әдісі бар. Мәселен, олардың кейбірі бірнеше кезеңдік тексерістен өткізіледі. Құбырлардың сыртынан бастап, олардың құрылғыда қалай жұмыс істейтіндігіне дейін тексереміз. Затем проверяем на оборудование. Менің міндетім біз жасап шығаратын құбырлардың ішкі жақтарын тексеру. Құбырлар біздің өнімдердің талаптары мен сапаларына сай болуы тиіс. Қаттылығын, қысымын тексереміз. Яғни құбыр максималды қысымға төзімді болуы керек. Ең алдымен құбырдың қандай өнімнен жасалғандығын анықтаймыз. Құбырдың ішкі бөлігінде шикізаттың тығыздылығын тексереміз. Яғни құбырдың қаншалықты төзімді екенін анықтау үшін жасалынатын жұмыс. Осыған байланысты қорытынды шығады. Содан соң құбырдың қысымдылыққа қатысты деңгейін анықтаймыз. Әр партияның тексерістен өткіземіз. Сонымен қатар, шығарылған затты сағат сайын тексеріп отыратын арнайы бөлім бар. Ол құбырдың стандартқа қаншалықты сай келетіндігін анықтап, материалдың диаметрін қалындығын өлшейді. Түсіне де үлкен мән беріледі. Және тауардың қаптамасы да талапқа сай болу керек. Мен бұл зауытта 2012 жылдан бастап жұмыс істеп келемін. Қазіргі уақытта 3 жылдай болды. Алғашында жұмысты операторлық қызметтен бастадым. Таяуда ғана мені зертханашы қызметіне ауыстырды. Қызығы сол, мұнда әрдайым жаңашылдық орын алады. Жаңа стандарттар, жаңа өнімдер шығарылады. Яғни қайталама жұмыс жоқ. Керісінше, алдыға ұмтылған сайын жаңа мүмкіндіктер пайда болуда. Мен бала күнімде құрмет тұтатын мамандықты армандадым. Ержеткен кезде жауапкершілігі мықты азамат болуды қаладым. Адамдарға пайдам тисе екен дедім. Менің ойымша, менің арманым жүзеге асты. Бірақ мен мұнымен шектеліп қалмаймын. Труд и профессия то, что еңбек пен мамандық адам өмірінде маңызды орынға ие. Өйткені кез келген адам пайдалы іспен шұғылдануы тиіс. Өмірде өз орнын табуға міндетті. Менің ойымша, ең бастысы отбасың, жұмысың және өз шаңырағың болуы керек. Работа, дом.